Бақыт адамзат үшін олы игілік. Бақытқа жеткізетін бірден бір жол, әрбір күніне жоспар құрып, қажырлы еңбек ету. Арма көзғарақты көрермен. Бүгін мамыр айының 14-ші жұлдызы, бейсенбі қуанышты және бақытты сәттерден құралсын дей отырып, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды бастаймыз. Алдағы бір сағат бойы сіздерге тек көтеріңкі көңілкі сыйлауға әзірміз. Олай болса, ең алдымен өздеріңізге жан сарайын ашатын әуезді әнді тарту етеміз. Төл арна әр шаңырақта қосулы болсын. Әсеменнен соң арнамызға енді ғана бет бұрған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Арнада жағымды жаңалықпен танымдық ақпарат ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Бүгін күллі мұсылман халықтар үшін қасиетті, берекеге толы айлардың сұлтаны саналатын Рамазан айының 21-ші күні. Дәл қазір назарларыңызға бүгінгі күннің ораза кестесін ұсынамыз. Ниет
ниет етіп ауыз бекіткен барша жамағатқа ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын дейміз. Қасиетті айда әрбір шаңырақтың дастарханнан табылуға тиісті жемістің түрі құрма. Себебі оразада мұсылмандар ауызды құрмамен ашуды сүннет деп санайды. Тіпті көптеген әлем елдерде құрма қасиетті тағам саналады. Бұл жемістің 2-3 данасының өзі ағзаға өте пайдалы. Күніне 3 құрма жеп қана ағзаны қажетті микроэлементтермен қамтамасыз етуге болады. Ғалымдар құрманы 2-3 жыл аштыққа талғажау етуге болатынын дәлелдеп отыр. Аталмыш жемістің өзге де пайдасы келесі бейнематериалымызда. Құрма адамның асқа деген тәбетін жақсартып, жұмысқа деген қабілетін арттырады. Фруктоза мен глюкозаға бай бұл жеміс жүйкені тыныштандырып, ұйқыны қалыпқа түсіреді. Ғалымдардың зерттеуі бойынша құрманы көп жейтін адамдарда өкпедегі қатерлі дертпен ауру кемде-кем кездеседі екен. Құрма құрамындағы магний бүйрекке тас жиналмаудың алдын алады. Сондай-ақ ағзадағы тұзды шығаруға көмектеседі. Мәйегін жарақат алғанда немесе күйген жерге жақса тез жазылады. Дәрігерлер құрма жемісін тіс жиегі жиі қанайтын жандар мен туберкулез дертіне шалдыққанда көбірек жеуге кеңес береді. Құрма йодқа да бай. Қалғанша безінің қабынуымен ауырғанда бұл жемісті жеу дертке дауа болады. Қаныңыз аз болса, бұл жемістің өзінен немесе жапырағынан шай жасап ішуіңізге болады. Құрма құрамындағы моносахарид жүрек бұлшық еттеріне пайдалы. Құрма құрамындағы А және С дәрумені иммунитетті көтеріп, суықтаудың алдын алады. Төл арнаны қосып, жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырған көрермендерімізге күн нұрлы болсын дейміз. Берекелі бейсенбіге жоспарлаған шаруаларыңыз оң шешімін тауып, күндеріңіз табысты өтсін. Ежелде дала заңын ұстанған қазақ халқы түрлі ырым-тыйымдар арқылы ұрпағын тәрбиелеп, ата салтын жаңғыртып отырған. Рухани тегімізге жақын тәрбие тағылымы үйлескен ырымдардың басым көпшілігі халық арасында алажып арқылы жасалған. Ендеше алажыптың қасиетін келесі бейнемек ақпаратымыздан бірге білейік. Бала тәрбиесін әрдайым бірінші орынға қойған халқымыз баласы ес білген шақтан бастап, біреудің алажыбын аттама деп жамандық жолынан сақтандырып, түрлі ырым-тыйымдарды санасына сіңірген. Бұл қазақ отбасыларының басты ұстанымы деуге болады. Ежелден халық арасында алажыпты аттау өзгенің жолын кесіп, өзге жанға зиян келтіру деген түсінік қалыптасқанды. Сондықтан алажыпке қатысты ырымдар халық арасында жиі қолданылатын болған. Мәселен, ата-бабаларымыз жас бала тәй-тәй басып жүруге талпыныс жасай бастағанда, оның тұсауын ала жіппен кескен. Сонымен қатар жолаушы ойда жоқта елсіз далада қонып қалса, ала жіппен шеңбер жасап, жатын жерін қоршап ұйықтайтын болған. Себебі, ала жіпке кесіртке жылан сияқты қауіпті жәндіктер жақындамайды деген наным сенім қалыптасқан. Тіпті егістікке шегіртке құрт сияқты зиян кесер түскенде шаруалар оны ала арқанды керіп қуатын болған. Халқымыз ала жіпті тұрмыста да қолданған. Мәселен, киіз үйдің бауы мен арқандарының көршілігі. Оқ пен кереге баулары түгел ала жіптен жасалған. Бұл отбасы мүшелері мен жас баланы тіл көзден сақтайды деп ала жіппен бірнеше ырымдар жасаған. Ал билер мен қазылар дауласқан екі адамды татуластыратындай әділ шешім шығарғанда ала жіпті кесіп белгі берген. Төл арнаның тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Барша көрермендерімізге ырысты күн тілей отырып, тікелей эфирдегі бағдарламамызды жалғастырамыз. Өзі кішкентай болғанымен адам өміріне аса қауіпті жәндік бұл кене. Мамандардың айтуынша, кенелердің жұқпалы ауру тарату белсенділігі жоғары кезеңі сәуір айынан басталып, тамыз айына дейін созылады екен. Аймағымызда аса қауіпті жәндікпен күресу, одан келетін залалдың алдын алу бағытында атқарылып жатқан жұмыстар турасында студиямызға келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білсек. Таныс болыңыздар, облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бас маманы Жәмила Өтепова. Тақырыпқа қатысты мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жәмила Дүйсенбайқызы, алдымен осы аймағымызда аса қауіпті жәндікпен күресу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Осыдан бастасақ. Рахмет сұрағыңызға. Жалпы Қызылорда облысы Конго-Қырым геморрагиялық қызбасынан табиғи ошағы болып табылады. Бүгінгі таңда енді Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының алдын алу іс-шаралары жыл көлемінде атқарады. Бірақ осы аурудың алдын алу жұмыстары, дайындық шаралары жыл басынан басталып отыр.
2019 жылы Конго-Крым геморрагиялық қызбасының алдын алу мақсатында облыс әкімімен 1337 қаулысы бекітілген болатын. Осы қаулыға сәйкес атқарылатын, аурудың алдын алу мақсатында атқарылатын іс-шаралар қаулыға сәйкес жоспармен бекітілді. Енді биылғы жылы болса, осы қаулыға өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, ол 157 қаулыға сәйкес облыс әкімімен бекітіліп отыр. Нақты қандай өзгерістер? Бұл жерде ең бірінші осы өзгеріс енгізілгені, Конго-Крым геморрагиялық қызбасынан қолайсыз елді мекендердің саны төмендеп отыр. Егер былтыр қолайсыз елді мекендердің саны 123 болса, биылғы жылы ол елді мекендер, қолайсыз елді мекендер саны 117-ге төмендеді. Осы 117 елді мекені жаңа қаулыға сәйкес тізіммен облыс әкімімен бекітілді. Бұдан басқа, Конго-Крым геморрагиялық қызбасының алдын алу мақсатында осы іс-шара жоспарына сәйкес облыс көлемінде тазалық айлығы өтті. Бұл тазалық айлығының өткізудің ең басты мақсаты өңдеу залалсыздандыру жұмыстарының алдында барлық мал қораларда, елді мекендерде бірінші тазалау жұмыстарын жүргізіп алу. Осы бағытта ветеринариялық басқармамен де тығыз қарым-қатынас жұмыс жасалған болатын. Міндетті түрде бұл іс-шаралар біздің облыстық жұмылдыру басқармасы және ветеринария басқармасымен бірлесе тығыз жұмыстар атқарып жатырмыз. Бүгінгі таңда сәуір айының басына дейін барлық елді мекендерде тазалық жұмыстары аяқталып, тазалық жұмыстары аяқталғаннан кейін залалсыздандыру кенеге қарсы өңдеу жұмыстары 17 сәуірден бастап басталды. Бүгінгі таңда қанша ауданда елді мекендерде залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді? Жоғарда айтылғандай 117 елді мекеннің бүгінгі таңда Шиелі, Жаңа Қорған, Сырдария ауданы мен Қызылорда қаласындағы елді мекендер бірінші реттік және көктемгі залалсыздандыру өңдеу жұмыстарымен толығымен өңделіп жүргізілді. Енді бүгінгі таңда Жалағаш ауданында залалсыздандыру жұмыстары басталды. 5 мамырдан басталды. Бұл жұмыстар 17 мамырда аяқталады. Қосымша Қармақшы ауданында да 7 мамырдан бастап топ жұмыстарын, өңдеу жұмыстарын жүргізуде. Енді Қазалы ауданында бүгін Қазалы ауданынан басталады осы залалсыздандыру жұмыстары. Ауа райына қарай және кестеге сәйкес Арал ауданында, ең соңғы Арал ауданында 20 мамырдан басталады. Арал ауданымен залалсыздандыру жұмыстары аяқталады. Иә, 6 маусымда Арал ауданымен залалсыздандыру жұмыстары аяқталады. Жалпы осы залалсыздандыру бағытында атқарылатын препараттар қаншалықты жеткілікті және бюджеттен жалпы көлемде қанша қаражат қаралды? Біздің облыс көлемінде Конго-Крым геморрагиялық қызбасына бөлінетін қаржы жеткілікті. Облыс әкімдігі тарапынан ол бойынша үнемі қолдау көрсетіледі. Егер 2019 жылы осы залалсыздандыру өңдеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 214 миллион теңге бөлінсе, биылғы жылы елді мекендер саны төмендеуіне байланысты 172 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Бұл қаржы елді мекендердің, қолайсыз елді мекендердің мал қоралары мен буферлік аймақтарға бөлінген қаржы. Сонымен қатар республикалық бюджеттен қаржы бөлінеді, ол елді мекендердің санитарлық қорғаныш аймағына. Бұл ретте 2019 жылы 69 миллион қаржы бөлінсе, биылғы жылға 72 миллион 200 мыңдай қаржы санитарлық қорғаныс аймағына залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуге қаржы бөлінді. Бәрекелді, залалсыздандыру жұмыстарының нәтижесінде Конго-Крым қанды безгегін таратушы жәндіктердің ошағы қай елді мекендерде анықталды? Бұл ретте осы ошағы деп айтатын болсақ, биылғы жылы кене шағу жағдайының бүгінгі таңға дейін 98 жағдайы есепке алып тіркелді. Ауру, Конго-Крым геморрагиялық қызбасының ауруы, нақты ауруы тіркелген жоқ. Дегенмен де 15-14 сәуірде Конго-Крым геморрагиялық қызбасына күдікті бұл бір науқас есепке алынып, алынған зертханалық зерттеу нәтижесімен
науқас диагнозы нақтыланбады. Сондықтан енді биылғы таңда сол 117 елді мекеннің барлығы да қолайыз елді мекен ретінде есепке алынады, бірақ биылғы жағдайға нақты ошар жоқ. Дей тұрғанмен көрермендерімізге кене жәндігі шаққан кезде қандай ауру алып келетін турасында бейне ақпарат әзірлеген болатынбыз, соны бірге тамашалап алсақ. Крым-Конго геморрагиялық қызбасы адамға кене шағу арқылы берілетін аса қауіпті ауру. Кенелердің көптеп кездесу мезгілі көктем, жаз айлары. Қаһарлы қыстан жан сауғалап шыққан аш кенелер күннің көзі жылысымен жан жануарларға, адамдарға шабуыл жасайды. Кенелер негізінен даналық жерлерде, бұталы өсімдіктердің басында, құмдағы мал жайылымдарында, мал қораларда болады. Кененің қауіптілігі адамның киімінің астарына байқатпай кіріп, денесіне қадалып алып сорғанда мүлде ауырмайды. Көп жағдайда адам кенені келесі күні немесе тіпті одан да кейін байқайды. Олардың иіс сезімі жақсы дамыған. Адам және жануарлар иісін 3-5 метр жерден сезіп, мойынға, төске, қолтық астына, шат қатпарына қадалады. Жыл ішінде кенелердің белсенділігі сәуір-мамыр айларында байқалады. Бойында Крым-Конго геморрагиялық қызбасының қоздырғышы бар кенелер шағу кезінде сілекей бездері арқылы адамның қанына ауру қоздырғыштарын енгізіп, адамды аса қауіпті ауруға душар етеді. Ауру белгілері ағзаға түскен вирустың көлеміне орай кеде 1-2 күннен немесе 45 күннен кейін білінеді. Көпшілік жағдайда аурудың жеңіл және орташа түрлері кездеседі. Бұл жағдайда науқас адамның дене қызуы 38 градусқа дейін көтеріледі, басы қатты ауырып, бұлшық еттері сыздайды. Ал ауыр түрінде дене қызуы 39-40 градусқа дейін көтеріліп, құсқысы келеді. Мойынның, қолы мен аяғының бұлшық еттері сыздайды. Бейне ақпараттан тамашаладық. Жалпы Жәмилә Дүйсенбайқызы, осы ретте барлық көрермендерімізге бір кеңесіңіз болсын. Егер де кене адам денесіне жабысқан сәтте алғашқы көмек қалай көрсетілу керек, қалай оны денеден залалсыздандыру керек, осы турасында бір айтып өтсеңіз. Сұрағыңыз өте орынды. Бүгін қазір көктем айлары мынау кенелердің көтеріліп, жаңағы адамның ағзасына кенелердің шабуы орын көптеп орын алады. Міне күн жылғаннан кейін бастап бұл өзі сондай мерзімге ұласады. Жалпы адамның денесіне кене жабысқан жағдайда оны еш уақытта өз қолымен алып тастауға болмайды. Себебі кененің денесінде сұйықтықтарында осы патогенді микроорганизмдер, патогенді сұйықтықтар болады. Сол арқылы ол адам ауруы мүмкін. Сол үшін бірінші кенені адам денесінен алу үшін қолына бір реттік киетін қолғап киіп, қолғап болмаған жағдайда матамен, ұшы үшкір пинцетті ала отырып, жайлеп қана кенені жұлқыламай, жайлеп ауыз жағынан қысып алу керек. Бұл жерде жұлқыламай алу міндетті. Енді одан кейін сол кенені алғаннан кейін оның орнына спиртпен немесе қолда йод болса йодпен ол сол жердің кене шаққан жерді өңдеу керек. Кейбіреулер кененің үстінен керосин болмаса май құйып ыстық затты алып барып кенені алып жатады. Бұлай істеуге мүлдем болмайды. Мен осы айтқан жағдайды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы арқылы осындай ретпен кенені адам денесінен алу керек. Алған кенені еш уақытта мыжыруға болмайтынын есте сақтағандарыңыз абзал. Егер кенені өздеріңіз алмаған жағдайда міндетті түрде медициналық көмекке жүгінсеңіздер болады. Сол кезде медицина мамандары өздері кенені алып береді. Сөз сонда, Жәмилә Дүйсенбайқызы, қазір карантиндік жағдай біткен соң барлық жаңағы жастарымыз көкке шыққалы отыр. Осыларға сақтық шаралар турасында да айта өтсеңіз. Енді күн жылғаннан кейін адамдардың барлығы табиғат аясына шыққысы келеді. Осы ретте табиғатқа барған жағдайда адамның денесінің барлық денесі толықтай жабылатындай және ақ түсті киім кигені абзал.
жиңі ұзын киім, ол жерде міндетті түрде түймеленетіндей болу керек, аяқтарын, шалбарын, шұлықтарының ішіне салып, сол кезде сосын денесіне репеленттерді пайдаланып, кенелерді өзіне жолатпайтына репеленттерді пайдаланып, пайдаланғаны жөн. Табиғат аясынан қайтып үйге келген кезде жандағы адамға денесінде кенесі бар ма, жоқ па, жаңа киімнің үстінде кенесі бар ма, жоқ па көрсетіп, содан кейін ғана киімін шешіп үйге кірген абзал деп. Бәрекелді, барлықтарыңыз қадерлеріңізге жарататсыздар деген сенімдеміз. Жәмилә Дүйсенбайқызы, уақыт тауып ортамыздан табылғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті болсын. Аман сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар. Жүректе мұң, көңілде жараладың жанымды. Сағынамын, мен жанамын, бола алмаймыз бірге біз. Арбап алдың сен тамырын ойдың, жетеді тойдым, жетеді тойдым. Саған деген жоқ сезімім енді, бәрінде жойдым. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз сен емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз сен емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Сүйдім, болды сезім, оны бағаламадым. Неге кенін, мен білмедім, неге, неге алдадым. Арбап алдың сен тамырын ойдым, жетеді тойдым, жетеді тойдым. Саған деген жоқ сезімім менді, бәрінде жойдым. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз тең емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз тең емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Құлақтан кіріп бойдалатын әсеменен соң біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Бір қарағанда азық түлікті сақтаудың еш қиындығы жоқ сияқты. Сатып әкеліп тоңазытқышқа қоя салсаң болғаны. Бірақ кейде сол тоңазытқыштың өзінде тұрған азық түлік дастарханымызға жетпей
қоқыс жәшігіне тасталып жатады. Осы ретте әріптесім Жұлдыз Пірмағамбет ұзақ сақталатын азық түліктердің тізімін жасаған болатын, экранға назар аударайық. Кез келген өнімді не таварды көтермелеп алу арзанға түсетінін баршамыз жақсы білеміз. Оған қоса дүкендердегі екеуін алса, үшіншісі сыйлыққа деген сөздерді көріп, азық түлік арбамыздың қалай тез толып қалғанын байқамай жатамыз. Алайда азық түлікті толтырып алмас бұрын, қандай өнім түрлерінің ұзақ уақытқа дейін бұзылмайтынын және оларды қалай сақтау керегін білген жөн. Тұз және дәмдеуіштер. Тұз ондаған жыл бойы сақталатын өнім түрі. Егер ол ауа кірмейтінде етіп қапталған болса, оған ештеңе болмайды. Тіпті тұз ылғалданып кетсе де ол бұзылмайды, тек тауар түрі кетіп қалады. Тұзды құрғақ жерде әйнек, керамика және пластмасса құтыларда қақпағын тығыз жауып сақтауға болады. Тұз тұратын ыдысқа бірнеше тіс тазартқыш салып қойсаңыз, олар ылғалды өзіне жақсы сіңіреді. Ал дәмдеуіштерді арнайы шағын контейнерлерге салып, қараңғы әрі құрғақ жерде ұстау керек. Барлық ереже сақталса, дәмдеуіштер 2 жылға дейін дәмді қасиеттерін жоғалтпайды. Келесі кезекте қант пен бал. Қант құрғақ жерде қақпағы тығыз жабылған әйнек не пластик ыдыста ұзаққа дейін сақтала береді. Қанттың жағымсыз қасиетінің бірі басқа иістерді өзіне сіңіріп алуы, сондықтан оны ауа кірмейтіндей ыдыста ұстаған жөн. Бал бірнеше жыл қатарынан бұзылмай, құрамындағы пайдалы қасиетін сақтап қала алады. Тіпті ол қантқа айналып кетсе де, оның барлық пайдалы қасиеті сақтала береді. Жармалар мен макарондар. Жармаларды ас үйде керамика, әйнек, пластик және мата қаптарда сақтауға болады. Мата қаптарда алдымен тұзды суға салып қояды, содан соң үтіктеп пайдаланады. Жармалар сақтауға қарапайым металл құтылар, қаға және целлофан пакеттер келмейді. Ыдыстардың аузын жабуға қақпақтың орнына мата немесе бірнеше қабат дәке қолдануға болады. Жармаларды ұсақ жәндіктерден сақтау үшін әр құтыға немесе мата қапқа лавр жапырағын салып қою ұсынылады. Макарондар құрғақ жерде герметикалық контейнерлерде 3 жыл сақталады екен. Өсімдік майы мен сары май. Өсімдік майын құрғақ қараңғы жерде сақтау керек. Оны жылу көзінен алыстау ұстау ұсынылады. Себебі уақыт өте оның пайдалы қасиеттері жоғалуы мүмкін. Сары май ауызы жабық ыдыста тұрса, жылдар бойы бұзылмай сақталады. Ендігі кезекте жаңғақтар. Жаңғақтар өте пайдалы өнім. Жаңғақпен рационыңыз құнарлы болады. Қабығы ашылмаған жаңғақтарды мата қапқа салып, қараңғы және құрғақ жерде жарты жыл сақтауға болады. Ал тазартылған жаңғақтарды 3 айға дейін сақтайды. Енді құрғақ сүт, кофе және шай. Құрғақ сүт, кофе және шайлар өздерінің тағамды құндылықтарын жоғалтпай ұзаққа дейін сақтала алады. Тек бір ғана талап қойылады. Оларды тек герметикалық ыдысқа салу керек. Айтылған ақпарат кәделеріңізге жарайды деген сенімен жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Бірер минуттардан соң студия төріне Нұр мешітінің имамы, бас имамы Марат Үркімбай Мырза келеді. Біз бүгін отбасы және ислам, исламдағы жанұя тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Құрметті көрермен, қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, телефон тұтқасын ұстап дайын отырыңыздар. Ал оған дейін әсем ән тыңдап алайық. Өзіңнің мөлдірін ай.
жирек майда жалай, бармекен біздей ынты зарай. Эшінде топ қарағай, уәделескен көзіңнің мүлдірін ай. Не қалды қарайған, мекен біздей ынты зарай, ішінде топ қарағай, уәделескен көзіңнің мөлдірін ай. Құландай жүйрік майда жалай, бар мекен біздей ынты зарай, ішінде топ қарағай, уәделескен көзіңнің топ қарағай, өрелескен көзіңнің мөлдерін ай. Барады ауылым көшіп қызыл жарға, таң атар шолпан туып сызылғандай көзіңнің мөлдерін ай. Дегі бағдарламамызда одан әрі жалғастырамыз. Асыл дініміз отбасыға, оның ішінде ер мен әйелдің көркем қарым-қатынасына аса мән береді. Исламда ер мен әйелдің өзіне тән құқықтары, құрметі мен хақылары бар. Қасиетті дінімізде Алланың рұқсат еткен нәрсесіне амал етіп, тыйым салғаннан аулақ болған адам міндетті түрде бақытқа кенеледі дейді. Құрметті көрермен, бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз отбасы құндылықтары және оны сақтау. Студиямыздың қонағы қалалық Нұр мешітінің бас имамы Марат Үркімбай. Көкейіңізде сауалдарыңызды 27-90-20 қала коды 72-42 нөміріне хабарласып жолдай аласыздар. Студиямызға қош келдіңіз, ұстаған оразаңыз қабыл болсын. Жалпы отбасы шағын мемлекет. Жанұяда жақсылық көбейсе қоғамда ізгілік орын алады деп жатамыз. Ең алдымен осы мешітте отбасы құндылықтарын сақтау мақсатында қандай іс-шаралар атқарылады, атқарылып жатыр? Осыдан бастасақ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Енді отбасы мәселесі, жалпы отбасы шағын бір мемлекет, бір мектеп, университет деп алсақ болады. Ол университеттен әртүрлі адамдар түлеп шығады. Сондықтан да оның тәрбиесі, оның болашақта болса халықтың арасына етене араласып кетуі үшін жалпы оңай нәрсе емес. Бірақ енді отбасыдағы құндылықтарды насихаттау, соның ішіндегі сол бала тәрбиесі болады. Ерлі-зайыптылардың өздерінің алдында міндеттері бар. Ата-ананы сыйлау деген нәрсенің бәрі отбасыға қатысты болғандығы себепті бұл проблемалар үнемі қоғамда шығып отырады. Сондықтан да оған енді біз жалпы мешіттер, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, муфтият осы мысалға жыл 12 ай 52 жұма уағызы болатын болса, соның көп уағыздарын осы отбасы мәселесіне қояды. Одан қала берді осы сол муфтияттың жалпы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қолдауымен, тапсырмасымен деп айтсақ та болады. Осы өңірімізде, облыстарымызда осы үлкен орталық Ахмет Сырдария мешітінің ұйымдастыруымен үлкен шаралар өтеді. Мәселен,
қылықты әйел деген секілді, я болмаса отбасы жарасымы, жарасымды жанұя деген секілді, осы бала тәрбиесі, ата-ананың баласының алдында міндеттері, баланың ата-анасы алдында міндеттері секілді семинарлар болады, тренингтер болады, сұрақ-сауалдар жаңағы қызықты қылып әртүрлі форматтарда өтеді. Сондықтан біздің енді бұл жағынан насихаттауымыз ол бастан осы жалғасып келе жатқан жұмысымыз, күнделікті жұмысымыз деп айтсақ та болады. Сондықтан да осы күніміздің басым бөлігін осы отбасылықта құндылықтарды насихаттауға арналады негізінде. Түсінікті. Жалпы жаңа әлгінде өзіңіз айтып өттіңіз ғой, жарасымды жанұя атты семинар тренинг ұйымдастырдыңыздар. Бұл тренингтің өзге тренингтерден негізгі айырмашылығы қандай? Және онда қандай спикерлер, қонақтар болды? Жарасымды жанұя жаңа тренингі алғаш рет ұйымдастырып отыр, менің білуімше. Осы турасында кеңірек айтып өтсеңіз. Енді қазір елдің барлығы әйтеуір кішкене ақыл айтып халықтың қалтасындағы ақшасын алуға әуес қой. Танымал психологтардың семинар тренингтерін айтып отырсыз. Бірақ олар мейлі ол коучинг болсын, жаңағы семинар болсын, тренинг болсын, барлығының форматы, ол жердегі айтылатын сөздердің барлығы бәрібір айналып келген кезде діннен әрі асып кете алмайды. Ол басқа бір психологтың сөзімен келтіруі мүмкін. Я болмаса батыстың ойшылының сөзін айту мүмкін, бірақ түптеп келгенде, дейттеп келген кезде оны 14 жарым ғасыр бұрын осы біздің егер сол тарихымызды ақтаратын болсақ, соның ішінен тауып аламыз негізінде. Сондықтан да енді біздің осы жасалынған, осы облыс төңірегіндегі алғашқы ұйымдастырылған жарасымды жанұя атты тренингіміздің жалпы өзгешелігі ол жерде былай психолог мамандар болған жоқ. Тек қана діни адамдар, себебі жаңа біз айттық қой, қанша жерден айтқанмен бәрібір де оның негізгі керек нәрсесін, түп тамырын, оның оған керек қоректі бере алатын негізі имандылық. Ал имандылықты сондықтан да енді осы мешіттегі адамдар болсын, осы дін жағынан жақсы білетін адамдар ғана бере алады деген оймен, сондықтан ол жерде бірыңғай осы мешітіміздегі, қаламыздағы діни мамандар болды. Ченгіз Абибулла дейтін ағамыз, Мысыр мемлекетінде оқып келген, Батырбек Убаев деген ағамыз, осы Сирияда, Түркияда, Өзбекстанда оқып келген ағамыз, сол кісілердің жаңа қатысуларымен, осы облысымыздың имамының қолдауымен осы нәрсені атқарған болатынбыз. Оның ерекшелігі сода жаңағы, сосын арасында ойындарды ұйымдастырып, ол жерде жақсы сұрақтар болды отбасылық қатысты, содан отып алған бір бауырымызға осы кіші қажылық умра жолдамасын бердік. Бұның ерекшелігі сол болды, бір еркін форматта, тек қана енді біздің насихатымыздың барлығы мешітте ғана айтыла берсін деген нәрсе жоқ. Яғни мешіттен де тыс шығып, ол жерде де жанұяға қатысты проблемалар бар. Соларды тек қана мешітке десе басқаша болуын ойлауы мүмкін. Сондықтан да бір ортақ, осы халыққа ортақ жерді алып, достық үйін алып, сол жерде өткізген болатынбыз. Жалғасын табады деген сенімдеміз? Құдай қаласа, оны иншалла біз енді біз бастадық. Бастағаннан кейін енді мынадай бір жағдай болып кетті, бірақ негізінде иә. Құдай қаласа, басқа да осы отба жанұя жарасымы деп, бірақ оның ішінде жанұяның ішінде қаншама проблемалар бар. Баланың проблемасы бар, ата мен әженің мәселесі бар деген секілді. Отбасыдағы кикілжіңдер, келін мен ененің қарым-қатынасы. Бұның барлығы отбасылық мәселе болғандығы себепті бұл тоқтамайды. Өйткені адам екі түрлі, екі мінездегі адам тағдыры тоғысқан кезде ол жерде міндетті түрде проблема болады. Ол жерде өткені екі тәрбиенің адамы үйленгеннен кейін ананың мінезі басқаша тәрбие, мынаның кісінің басқаша тәрбие. Сондықтан ол жерде міндетті түрде адам болған жерде енді сондай мәселелер туындаған себепті оның жалғасымы кез келген уақытта болады деп ойлаймын. Кез келген жанұя, отбасы шаңырақ көтергенде ол бақытты боламын деп деген сенімде отбасын құрады. Дей тұрғанмен өмірде өзге де бір түйткілді мәселелер пайда болып, шамалы жаңағы шаңырақтары шайқалып қалатын жағдайлар болады. Осы ретте шаңырақтың шайқалуын алдын алатын, болмаса ажырасқаннан кейінгі өмірге қатысты бір келтірілген аяттар мен сүрелер, хадистер турасында бір айтып өтсеңіз, салдарын. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы дінді алып келген кезде әйел кісінің негізі қоғамда орны жоқ тұтқан. Әйелді әйел деп санамайды, бір зат ретінде қарайтын болған. О бастағы
ол римдіктердің түсінігінде де сондай болған. Тіпті әйел кісінің аузын тесіп, құлып салып қоятын болған екен. Яғни әйел кісі сөйлей ма деген ұғыммен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дінді алып келген уақытта да осындай түсінік болған арабтарда. Яғни қыз баланы тірдей көму, қыз бала деген бір ар, намыс, ұят жерге қарататындай сондай бір теріс түсінік болды. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы дінді алып келуімен әйел кісінің тіпті жаңағы жәннат аналардың табанының астында деп жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйел мәртебесін көтеріп берді. Ешбір дінде әйелдің осы ислам секілді мәртебесін жоғары қойған дін жоқ негізінде жер бетінде. Сондықтан да көп адамдар қателеседі, жаңағы исламда әйел кісіні төмен санайды, оған андай қылмайды, андай қылмайды десе, ол жердегі мәселе негізі түпкі не айтқысы келіп тұрған, егер білетін болса, оған бойлайтын болатын болса, ол жерде әйел кісінің құқығы негізі тапталмас үшін шариғат осы жақтарын қарастырады. Ал енді бұндай нелерге қатысты жалпы Алла Тағала біз енді жалғыз Құдайға жарасқан деп айтамыз ғой қазақ. Бірақ осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үйленудің, көбеюдің және балалы шағалы болудың, одан кейін сол балаға жақсы тәрбие беру, артта жақсы салихалы ұрпақ тастап кету, одан қала берді жаңа әйел кісілердің алдарында, тіпті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям соңғы дүниеден өтетін кезінде уағызы бар, құтпасы дейді. Соның ішінде де әйелдердің ақыларында Алла Тағаладан қорқыңдар. Ерлердің әйелдердің алдында құқығы болған секілді, әйелдердің де ерлердің алдында құқығы бар дейді. Тіпті сондықтан да егер кім оны себепсізден себепсіз жылататын болса, ертеңгі күні ол менімен бірге есептеседі дейді мысалы. Оның мен жеке өзім сөйлесем дейді сонда. Соншалықты ауыр нәрселерді айтып кеткен пайғамбарымыз айтсам. Тіпті егер адам түсінетін болса, бұл кезде бір отбасының бір бейжей қарайтын нәрсе емес екенін ұғады негізінде. Біздің көбісіміз жаңағы сол білімсіздіктің, сол кітаптағы нәрсені оқымаймыз. Оқсақ та көрмегенде болып өзіміздің жаңағы іштегі ана не дейміз ғой, эгоистік бір көзқарасымыз бар да, мен ғана деген нәрсе. Менмендік жалпы көп. Әлбетте. Сондықтан да бұл отбасы аманат екен. Одан шариғат тұрғысынан жалпы Алла Тағала айтты ғой, ертең Алланың алдында жауап бересің. Куллухум ройн ва куллухум масулун ан раяти. Сендер бәрің қолбасшысыңдар. Бірақ қол астыңдағылардан міндетті түрде сұралынасыңдар деді. Сондықтан қол астымыздағы кім біздің? Қолымызға қарап отқан ата-анамыз. Оған жыл қарым қатынас жасадық қой, сұралынамыз. Балашаға керекті деңгейде тәрбие берілді ма, одан сұралынамыз. Әйелге жақсы қарым қатынас жасалды ма, одан сұралынамыз. Яғни өмірдің өзі жауапкершіліктен тұрады. Ал енді жауапкершілік деген нәрсеге бейжей қараған кезде міндетті түрде проблема шығады одан. Сондықтан аманат деген нәрсеге өте қатты ықтиятты болу керек. Себебі 200 адамның бір сипаты бұл жаңағы аманат жасалса, оған қиянат жасайды дейді. Сондықтан ал 200-лік деген нәрсе, Алла сақтасын, оттың ең төменгі деңгейіне түсіретін амалдардан. Сол себепті шариғатымыз оған өте қатты ықтияттайды. Қасиетті айда барша мұсылмандар өздеріне салихалы отбасымен салихалы ұрпақты тілейді деген сенімдемін. Осы төңірегінде салихалы сөзінің исламдағы мән мағынасы жайлы айтып өтіңізші. Салихалы деген нәрсе салих ізгі ұрпаққа айтылады негізінде. Салих араб тілінде ізгі ұрпаққа. Ізгі ұрпақ кім деген кезде Құранда Алла Тағала Ибраһим алейхиссалам өзі дұға қылған кезде Робби жаални муқимас салати ва мин зурриати раббана ва тақаббал, Раббым менің ұрпақтарымды намазға тұратын ұрпақтардан ет деді. Салихалы ұрпақ деген нәрсе әкесі өлгеннен кейін артынан түйе сойып ас беретін ұрпақ емес. Салихалы ұрпақ деген нәрсе бұл әкесі дүниеден озғаннан кейін де, әкесі шешесі дүниеден озғаннан кейін де өзінің Алла Тағаланың алдында құл екенін ұмытпаған пенде негізінде. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, адам баласының қабірде дәрежесі жоғарылатылады дейді. Сонда не үшін деген кезде, мынау сенің артындағы ұрпағыңның жақсы дұғасының себебінен дейді. Ал енді егер бала дұрыс жүретін болса, ол салихалы болатын болса, дұрыс іс елдің алғысын алған адам болса, қарғысын емес. Ол уақытта Алла Тағала оның әкешесі дүниеден өтіп кетсе де, оның пейіштегі дәрежесін көтереді дейді. Яғни салихалы ұрпақ деген нәрсе сол екен, біреудің ала жібін аттамайтын және Алланың алдындағы өзінің міндеттерін дұрыс ада қылып жүрген, дұрыс атқарып жүрген адамға салих деп айтамыз. Сондықтан да тек қана ол жерде бір намаз оқумен, ораза тұтумен шектелінбейді. Жан жақты жалпы. Кімнің баласы деген кезде пәленшенің баласы еді деп айтатындай болу керек та. Сондықтан да
салих деген нәрсе, міне осы нәрсе, яғни иманды ұрпақ деп айтсақ болады бір сөзбен. Әңгімеміздің ауасы бала тәрбиесіне келіп түсіп жатыр ғой. Жалпы қазіргі отбасы құндылықтарын ескермеудің де тағы бір себебі мынау, әкеде, анада, балада бір жылулық жоқ секілді. Осының себебі түп тамыры неде жатыр? Жалпы қазір жұмыстан шаршап келдім деген түрлі желеу айтып баласын сүймейтін де әке-шеше бар. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям балдарын еркелетіп отырып қасындағы бір сахаба келіп айтады: «Я Расул, сіз соншалықты балдарды жақсы көресіз бе?» дейді. Пайғамбарымыз екі немересін еркелетіп: «Сен, мен бес балам бар, бірақ ешқайсысын бүйтіп еркелетпейді екенмін» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Алла жүрегіңнен мейірімді алып қойса, мен не істей аламын» дейді. Хазіреті Омардың өзі алдына келіп отырған бір кісіге айтады: «Сені бір өлкеге әкім етіп тағайындаймыз» дейді. Онда Хазіреті Омардың баласы жүгіріп келеді. Хазіреті Омар халифа, бүкіл мұсылмандардың басшысы. Сонда Хазіреті Омар баласының маңдайын сипап, бауырына қысып, бетінен сүйіп отырған кезінде ана әлгі кісі таңғалып: «Сіз балдарыңызды қатты жақсы көреді екенсіз, менде ондай балдарға деген ешқандай не жоқ екен» дейді, мейірім. Сөйтсе Хазіреті Омар айтады: «Қолында қағазды берші» дейді. Қағазды алады да, қолында жаңа бір бұйрық шығайын деп тұрған, бір жерге әкім болып барасың, жыртып жыртып алады да бетіне лақтырып жібереді. Баласына мейірі болмаған адамда мейірім болмаған адам қайтып ол халыққа мейірімі болады дейді. Не сондықтан да жалпы ол енді Алла тағаланың тарапынан берілетін мейірім ғой. Ол мынандай нәрсемен келеді, мынандай нәрсемен келеді деген нәрсені айту қиындау. Бірақ күйбелең тіршіліктің тек дүние дүние деп балаға көңіл бөлмейтін болсақ, ертең оның міндетті түрде біз алдынан салдар шығады. Оны міндетті түрде алдынан таяғын жейміз, былайша сөз айтқан. Кешегі совет үкіметінің кезінде де әйелдерді: «Ойбай, сен күштісің, қыран айдайсың, сен жақсысың», терескөл жаңа біреуін айға ұшырды, біреуін басқа жаққа жіберді. Баланың негізгі тәрбиесімен атаны айналыспағандығы себепті кейіннен суицид мәселелері, араққа салынып кетуі, нашақорлыққа салынып кету деген нәрсе әлі күнге шейін соның біз күресіп, зардаптарымен күресіп жатырмыз. Сондықтан да біз болашаққа тас атсақ, құматсақ, болашақ саған тас атады. Біз кейбір нәрсеге бейжай қарайтын болсақ, ертең оны міндетті түрде алдынан таяғын жейтін боламыз. Сондықтан да бала ол Алланың мейірімі. Алла мысалға біреуге береді, біреуге бермейді. Бірақ қаншама адамның ішінен суырып алып сізге бергеннен кейін ол нәрсенің қадірін білмесеңіз, ол қиын нәрсе ғой. Мысалы перзентке бір балаға зар болып отқан адамдар бар, 15 жылдап, 19 жылдап құрсақ көтермейді мысалы. Бірақ енді сізге Алла тағала бергеннен кейін соның қадірін білмесеңіз, оны иіскемесеңіз, пайғамбарымыз сөйлесем қандай жақсы көрген балдарды. Тіпті соңғы рет кетіп бара жатқан уақытында Фатимамен қоштасып кетеді. Ең бірінші келген уақытында Фатиманың үйіне кіретін болған, қызының үйіне. Сондықтан да бұл Алла тағаланың біздерге мына зинатул хаяту дүния дейді ғой, осы дүниенің бір жылтырағы, осы дүниенің қызығы. Біздің жаңағы жұмыстан шаршап келген кезде, сәбиді бір иіскеген кезде, бүкіл жаңағы бастығыңыздың айқайлаған, күн ұзаққа ұрысқанының барлығы, стрестің бәрі шығып кетеді. Сондықтан Алла тағала бір алдамшы ретінде осы бала шағаны беріп қойған да. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, бірінші қызының үйіне кіретінде, жалпы қызы бар үйге күнде періштелер келіп тұрады дегенде хадис, енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадис деп айтылады, енді бұл ғұламалардың сөзі болуы мүмкін. Одан қала берді, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабалары айтады: «Кімде кімнің перзенті қыз болып басталатын болса, Алла тағала оған бүкіл дүниенің жақсылығын беріпті» дейді. Неге деген кезде, себебі Алла тағала Құранда Алла тағала қалағанына қыз береді, қалағанына ұл береді, қаласа бедеу қылып қояды деп, яғни ұлдан бұрын қызды айтты дейді да. Сондықтан да қыздың мәртебесі деген нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Фатима анамызға кішкене тамақ жеп отыратын болса, қызын уайымдап, мынаны бір бөлке нанды Фатимаға да апарып беріңдерші, ол неше күннен бері жаңағы тамақ жеген жоқ деп сол үйге беріп жіберетін болған. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бұл бала жандылығын білдіреді. Сондықтан да мұсылманмын мен, Аллаға шүкір қазақпын дейтін, әйтеуір енді Алланың берген нығметіне шүкіршілік етемін дейтін адам болатын болса, перзентіне өзі мейірімділік танытып отыру керек әр уақытта. Ендеше қасиетті Рамазан айында барша мұсылман бауырларына он шақты ұлдар мен он шақты қыздарды дүниеге алып келуді нәсіп етсін деп тілейміз. Енді жаңа әлгінде өзіңіз сұхбат басталмас бұрын айтып өттіңіз, орталық мешітте діни кеңес беру орталығы жұмыс жасайды. Сол орталықтың негізінде отбасы құндылықтарын сақтайтын, сол отбасы құндылықтарын, отбасында болып жатқан мәселелерді, мәселелерге жауап беретін арнайы имам да бар деп. Жалпы сол орталықта, сол бөлмеде негізі қандай мәселелер көтеріледі?
жалпы мына отбасында қазіргі ең елеулі деген мәселе не? Отбасының шайқалуына алып келіп тұрады. Енді осы өңірімізге бас имам болып осы Болатбек Құласханұлы мырза келгеннен бастап осы нәрселерді қолға алды негізінде. Діни кеңес беру орталығы деп айтылады. Ол кез келген ол жерде тек қана отбасылық мәселе емес. Бір діни түсінбей жүрген сұрақ болуы мүмкін. Ата-ананың арасында мәселе болуы мүмкін. Дәретке қатысты болсын, намазға қандай сұрақ бар? Сол бөлмеде жеке бір маман отырады. Жеңіс Абибулла дейтін ағамыз қазір сол жерге жауапты жетекші. Сол кісіге хабарласып, сол ішіне жаңағы барып жолықсаңыздар, кез келген көкейтесті мәселеге қатысты жауаптарын алуға болады. Ал енді отбасыдағы көбіне келіп отырған, енді мен камераның алдында отырмыз ғой, ауруын жасырған өледі дейді. Бірақ көбісі келіп отқаны болмайтын бір дүние үшін. Мен түсінем, егер болмай, анау маған былай деп айтты, маған бүйтіп қарады, мен сондықтан былай қылып қалдым, маған мынандай бермейді, мынаны сөйтпейді деп. Осыны негізінде менің ойымша бұл ер адам міндетін білмейді, ер адам әйел адам міндетін білмейтін секілді. Әлбетте, міндетті білмеуден туады. Әркім өзінің функциясымен негізі айналысатын болса, өзіне тиесілі, ол кезде шаңырақта ешқандай проблема болмайтын еді. Одан кейін қазақ айтады, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды дейді. Үйде бір ғана адам болу керек басшы. Алла тағала отағасы етіп еркекті ер азаматы қылып қойғандығы себепті сол ер кісінің айтқан нәрсесіне бағыну керек. Бірақ енді көп жағдайда ойлауы мүмкін, енді көріп отқан адам айтуы мүмкін, еркек егер ақылсыз болса не істейміз деп. Ақылсыз болса да жаңа қазақ айтады, 30 жылың болғанша бір қара шалың болсын дейді. Яғни сол кісінің айтқаны, ол бәрібір ер азамат. Алла тағала жәннәтті сол кісінің разылығына тығып қойған ғой, түсінесіз ба? Сол разы болса, онда жәннәт бар. Ол мейлі басқа нәрсе істеуі мүмкін, бірақ парасаттылықпен, егер ақылдылықпен шешетін болса, әйел кісі көп жағдайда жаңағыдай өзі мына Құранда негізі айла туралы көп айтылған ғой. Сондықтан бірінші адамның айласын айтады, шайтанның айласын айтады, Иблистің айласын Алла тағала айтады. Дайфа дейді, әлсіз дейді, өте әлсіз дейді. Бірақ адамның айласы дейді, үлкен айла дейді. Сондықтан бір әйел бір еркекті алдап солып айтып, аман десен, өгіз өлтірмей, арбан сындырмай алып отыруына болады ғой деймін де. Сондықтан да ол жердегі мәселе екеуіне де қатысты мәселе. Сондықтан әйел кісі жаңағы кейбір жерде кішкене уступкіге барса, кішкене шегінсе, еркекті түсінеді Құдай қаласа, ол Алла тағаладан сұрау керек. Сөз соңында, негізі біз білеміз жаңағы барлық міндеттердің көп екенін, дей тұрғанымен ер адамға және әйел затына қатысты 5 негізгі міндеттерді айтып өтіңізші. Және сонымен әңгімемізді қорытындылайық, біздің тікелей эфирде уақытымыз шектеулі. Ең бірінші ер кісінің міндеті бұл әйелге өзінің Құдайын таныту. Былайша айтсақ, жалпақ тілмен айтқанда исламды үйрету. Дінге алып келу енді әрі қарай Алланың еншісіндегі дүние ғой. Дұрыстап үйрету, себебі Құдайын таныған әйел ғана еркегін сыйлай алады негізінде. Екінші оның нәпақасы. Бірақ сол нәпақадан да жоғары тұратын үшінші нәрсе бар. Құранда Алла айтады: «Уашируһунна бил мағруф», жақсы қарым қатынас дейді. Бізге ол осы жетіспейтін нәрсе осы. Дұрыс сөйлесе алмаймыз, мәселені не қаламыз. Ол әйел кісі егер сен жақсы мәміле жасап отырсаң, ол аш болса да сенің жаныңнан кетпейді. Бізде мәміле дұрыс емес. Бір жылы сөзімізді аямаймыз. Тамақтың бір тұзы көп болып кететін болса, міндетті түрде критика айтып отырамыз. Көрмеген сияқты мына тағафул дейді, көп нәрсеге мән бермеу. Өмірдің жартысы дейді, тіпті бәл күллухум деп айтқан, өмірдің толығымен солай дейді. Кейбір нәрселеріне мән бермесең, ол жаймен Құдай қаласа не қылуы мүмкін Құдай қаласа. Сол сияқты одан кейін баланың тәрбиесі, ер кісінің де мойнында міндетті түрде. Одан қала берді жаңағы осы жәннатқа жетелейтін жолға екеуі бірдей қарым қатынас жасау. Бұл да сол ер кісінің міндеттерінің ішіне кіреді. Әйел кісіге болатын болса, әйел кісі енді еркек түздің адам болғандығы себепті үйге әкелген нәпақаны оң солды жұмсамай, шашпай, жаңағы соны рет-ретімен жұмсап отырса, одан өзінің арына, намысына таза болса, жаңағы басқаға көз салмай деген сияқты. Одан жаңағы үйдегі сол бала шағаны аманаты ғой, ер кісінің аманаты ғой, Алланың берген аманаты ғой. Соған дұрыс тәрбие беріп отырса, одан келген уақытта үйдің ішін былайша кезде гүлстан қылып отыратын болса, бұл әйел кісінің жәннатқа кіруінің бірден бір үлкен себептерінің бірі. Осындай бес міндеттерден егер айтатын болсақ, осындай міндеттері бар.
ол тарқатып айтатын болса, енді одан да көп негізінде. Жақсы, алдағы уақытта міндетті түрде тағы да өзіңізді төрімізге шақырып қонақ ететін боламыз. Бүгін бағдарлама төрінен табылып, халыққа сондай мазмұнды әдемі әңгіме құрғаныңыз үшін өзіңізге алғыс айтамыз. Барлық отбасылар бақытты болсын деген тілекпен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыз. Құрметті көрермен, біздің тікелей эфирдегі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.